Армысыздар, қадірлі достар, мен қорғаушы Досқарайып Мейіржан. Өздеріңізге танымал қазақтың батыры қазіргі кезде экстремистік ұйымға қатысу және сол сияқты ұйымға информациялық және қаржылай көмек берген деген негізсіз айыптармен сотталып жатқан Марат Жыланбаевтың мүддесін қорғап жатырмын. Ол баптарда бас бостандығынан айыру 7 жылдан 12 жылға дейін көзделген. 2023 жылдың 30 қазанынан бастап сот тергеуі басталды. Судья Каримов, Бариста және Роза Лахабатты ешкімге белгісіз, оларға қорғау шаралары қолданып, олардың аттарын тергеу органы жасырып қойғанына қарамастан, сот жабық түрде өткізуге шешім қабылдады. Ол шешімге келіспеген Марат бірінші қарашадан бастап өз аузын тігіп тастап және аштық жариялады. Абақтының әкімшілігінің өтініші бойынша аузындағы жіптерін алып тастады Марат, бірақ аштық бүгінге дейін жалғасуда. Сотта Лахабатты Бариста мен Роза жауаптарын жабық түрде бергеніне қарамастан, сот біздің өтініштерімізді шеттетіп, жабық түрде өткізуді жалғастыруда. Ал сот Каримов қарашаның 22-сіне дейінгі жоспарланған сот отырысын қысқартып, қорғау тарапының куәгерлерінен жауап алмастан бас тергеуді аяқталды деп 9-ында жариялады. Енді 14-іне тараптардың жарыссөзін тағайындап отыр. Кеше мен тергеу абақтысына барып Маратпен жолықтым. Ол 10 килограмм арттап кеткен. Сот соңына дейін аштықты тоқтатпаймын деп отыр. Ол сол камерада әлі отыр. Бұрын отырған камерасында жанындағы адамдар тамақ ішкеніне қарамастан сол камерадан еш жаққа ауыстырылмады. Ал бұл жағдай мен қинау деп есептеймін. Соттың заңсыз әрекеттеріне мен Астана қалалық сотына және жоғарғы сотқа шағымданған болатынмын, бірақ әлі ол шағымдар қаралмады. Сондықтан, құрметті достар, күтеміз енді солардың соттың аяғын күтеміз, немесе сол арыздар қаралуы тиіс. Рахмет сіздерге, қолдауларыңызға, бізді қарап отқаныңызға. Я, Жыланбаев Марат, вчера зашивал себе рот, потому что суд сделали закрытым. Я хочу честно, чтобы люди видели, что я ни в чем не виноват. Я хочу открытого суда. И также я вчера объявил голодовку. Я буду до победного конца.